көрермен, әлемнің шуағы ана, өмірдің сәні бала. Эфирде ана мен бала, және мен қарақат. Көзіміздің көру қабілетін қалай сақтаймыз дәрігердің ақылы. Мәнерлеп сырғанау спортына қанша жастан қатысаламыз. Чемпион кеңесі. Балаңыздың заттарын жазбай танисыз ба? Әнші Роза Әлқожа қызымен бірге студияда. Осы және басқа да қызықты ақпараттар ана мен бала бағдарламасында. Қазақ отбасылары мұз үстіндегі немесе қысқы спорт түрлеріне өз балаларын көп бере бермейді деген пікір бар еді. Алайда соңғы уақыттары бұл салада өзгерістер бар. Мәселен, біздің келесі қонағымыз 11 жаста болса да, спорттағы медалінің саны 80-нен асқан. Сонымен мәнерлеп сырғанаудан Қазақстанның 2 мәрте чемпионы Нүрия Сүлеймен және спорттық би шебері Аңсар Мұратұлы әжесі Нұргүл апайымызбен бірге бізде бүгін студияда қонақта. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Ал осындай талантты балалардың әжесі екенсіз, балаңыздың жетістігі туралы өзіңіз бір қысқа нұсқа әңгімелеп айтып берсеңіз. Енді баланы бір бағытқа салу үйдегі ата-аналардың, оның кейін мен әжесімін, өзім үлкен ұлымның баласы, соның міндеті ғой. Мектепке алғаш 64-ші мектепке барғанда есіктің алдында спорттық биден бала қабылдаймыз деп жазып қойып, үйге кеп атасын айтып едім, атасы беру керек. Бала ол би деген, ол жақсы өнер. Өнерлі адам ешқашан андай қатыгез болмайды, ондай бала тәрбиелі болып өседі деп қоймай қойған. Сол 6 жасында 1-ші класқа барғанда 64-ші мектепке сол спорттық биге бергеміз. Бастауыш фундаментті сол жерден алды да, одан кейін өзіміздің елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының басқаруымен жаңа оқушылар сарайы ашылды дегенді естіп, соған ауыстырдық. Ол жерде кастинг дейді, баланың өнеріне қарап кастинг жасап алды. Аңсарды таңдады. Онда келгенімізде Нүрия уже ол ашылған күннен бастап, сонда бір жағынан Нүриямен сол жерде таныстыңыздар. Сол жерде танысты, мәнерлеп сырғанауда бір жағынан сол спорттық балда, бірақ басқа баламен билеп жүр екен. Одан кейін келесі жылы өзі балалар бір жылы бой өседі, қыздардың бір жыл ұлдардың бой өседі. Нұрияның партнерінің бой өсіп кеткеннен кейін Аңсар екеуінің өнері бір-біріне келісіп, лайық болып тұрғаннан кейін мінездері содан жаңағы біздің өзі бапкеріміз өте бір өзінің ісіне берілген, өте бір жақсы адам. Сол екеуін қойдым. Биыл 4-ші жыл екеуі бірге билейді. Екі дүркін Ресейдің Мәскеу қаласына барып келдік. Мәскеуде 44 пардың ішінен 4-ші орнына келдік. Ол әрине бұл бізде Қазақстанда енді дамып жатыр ғой. Оның үстіне әжесі-ау, бізде Қазақта ер баланы бұндай бидің түріне бере бермейді ғой, енді шындығы керек. Енді бұл бала менің балам болғаннан кейін мен әке-шешесінен де сұрамадым. Білесіз ғой, қазақтар бірінші баланы өз бауырына салып алады ғой. Бір жасында өзім алып алғам. Менің ойымша. Яғни әжесінің тілегін орындап баланы бердіңіздер. Одан кейін былтырғы осы декабрь айында Санкт-Петербургта өткен тағы да үлкен осы жарысқа бардық. Онда да жаман орын алған жоқпыз. 9-ші, 10-ші біреуі латина дейді, біреуі европейский би дейді. Екеуінен біреуінен 9, біреуінен 10 алып келдік. Одан кейін Қазақстанда енді біздің алтын бір барғанда бізде категория дейді ғой, билерде мен өз баламен бірге жүрсін. Соның бәр категориядан алтын алып келді. Бір барғанда мына Қарағандыдан 5 алтын, 1 кубок әкелді. Тараздан осы биыл 4 алтын, 1 кубок әкелді. Ой, бәрекелді. Бұл Қазақ өзіміздің клубта енді. Аңсардың негізгі продюсері өзіңізсіз ау деймін. Өзіммін, иә, енді. Мен қасында бірге жүрем, екеуін бірге апарам. Нұрияның мамасының мысалы үкіметте жұмыс істейді да, бара алмайды. Мен субота воскресенье мысалы екеуін алып бүкіл Қазақстанның бүкіл қалаларында болып көрдік. Жақсы, тамаша. Ал Аңсар, өзіңнің қатарластарың, жалпы ер балалар бұл спорттық балдық биге таңдау жасап сол салаға бара бермейді. Саған өзіңе ұнай ма енді? Әжең айтып отыр, мен ықпал болдым, мен жетектеп алып бардым дейді. Қалай, өзіңе ұнай ма осы бидің түрі? Иә, әрине ұнайды. Онда жақсы достар таптым. Бәрекелді. Жалпы сен енді өз болашағыңды осы бимен байланыстыратын шығарсың, иә? Болашақта кім болуды армандайсың? Мен негізі өзім аудармашы болғым келеді. Ағылшын тіліне барамын. Жақсы. Және де жүзуге барамын. Өте жақсы, Аңсар. Ал енді Нүрия жаңағыдай мәнерлеп сырғанау және спорттық балдық биді қоса қатар алып жүр. Өзің сырғанамайсың, сен тек
спорттық балдық би түрінде билейсің, е? Иә. Yeah. Жақсы, Нұрия, енді сенімен танысайық. Әппәдемі Нұриямыз екі дүркін чемпион екенсің, ал бұл мәнерлеп сырғанау саған несімен ұнайды? Себебі сол жерде маған секіруге, айналуға ұнайды, сырғануға ол әдемі спорт. Өте әдемі, е? Иә. Yeah. Бірақ қауіпті, қорқынышты емес па? Аяқтарыңды ауыртып алған, құлап қалған кездерің болды ма? Кейде болған, бірақ та сол элементпен. Жаттығуды көп қайталап, yeah. қайталап. Сол шығады. Сосын шығардың, яғни құламайтындай болдың, е? Жалпы осы мұзға қанша жасыңда ең алғаш тұрдың? 6 жасымда. Қазір нешедесің? Қазір 11-демін. Нұрия, мына әдемі кубоктың барлығысы қай жерден, қашан алдың? Бір қысқашалап әңгімелеп айтып берсең. Мына біздің ең соңғы алған кубогымыз, ол Қарағанды қаласынан Валера Кап жарысынан әкелдік. Жақсы. Бұл Силквей деген жарыс өткізген Астанада. Сол ол бізде негізінен әлем чемпионаты, содан да кубок әкелдік. Жақсы, бәрекелді. Нұрия, Аңсардың әжесі алып келген екен, жетектеп келген екен. Сені кім алып келді? Әлде өзіңнің қалауың болды ма? Мені біріншіден мұзға және де балдық биге анам әкелген. Аха, анаңа алғысымызды айтамыз, иә? Анаңның үмітін ақтап жүрсің, мінекей қаншама медаль, қаншама кубок. Жалпы болашақта кім болуды армандайсың? Мен әлі білмеймін, бірақ та қазір маған балдық бимен мінерлеп сырғанау ұнайды. Екеуіңе де бірдей сұрақ, кімдерді үлгі тұтасыңдар, кімге қарап еліктейсіңдер? Балдық биде біздің бапкерлерімізге қарай ұқсас болғымыз келеді. Иә, яғни өздеріңнің ошақтағы біздің елдегі бапкерлеріңе, ол кісілер кім? Біздің тренерлеріміз балдық биден ол Иван Николаевич пен Владимир Ли. Бәрекелді. Мәнерлеп сырғанаудан қандай жұлдыздар танисыңдар, білесіңдер, құрметтейсіңдер, жақсы көресіңдер? Евгения Медведева, ол қазір әлем чемпионы болып жатқан, маған оның сырғанайтыны ұнайды. Және де біздің Қазақстанның чемпионы Элизабет Тұрсынбаева. Бәрекелді. Ал өзіңе, Аңсар? Төрт дүркін әлем чемпионы Рикардо Кокки және Юлия Загорученко ұнайды. Ал әжесі, әңгімеге араласа отырыңыз. Енді дегенмен де қазақ боп туғаннан кейін біздің өзіміздің таным түсінігіміз бар, көзқарасымыз бар. Жалпы осы ер балалардың билеп жүргенін онша қабылдай алмайтын халықпыз. Ер мінезділіктен көрі кішкене нәзік болып кетеді деген сияқты пікірлердің біз жоққа шығара алмаймыз. Бұған не дейсіз? Әрине, мен оған қарсымын. Өзім міне қанша жыл Аңсар биыл 7-ші жыл қатысады. Аңсармен бірге осы бидің басқасында жүрім. Жаңа айтып отырмын ғой, Ресей қаласында да болдық. Онда да не бір билеп шыққаннан кейін былай қарасаң, кәдімгідей ер азаматтың адам қызығатында ер азаматты, оның үстіне мына балалардың дене бітімі жақсы болып өседі, мына биге барған. Қазір көп бізде биде жалғыз қыздар билеп жүр. Қарасаң, енді билегісі келеді қыздар, бірақ обал сола дейді ғой. Сола қалай жаңағыдай екі ұл мен қыз шығып билесе әп әдемі көрінеді. Қандай болса да ол өнер, өнерге қоса спорт. Мен сол үшін бәрі ата-аналарға айтатыным осы, жас ата-аналарға әсіресе, ер азаматтарға бірінші барып көріп, қай жерде қандай не бар, одан кейін қарсы болмай, бірінші балаға бағыт беру керек. Мысалы, қазір бұл биге барып жүр, жүзуге барып жүр, ағылшынға барып жүр, өзі болашақта дипломатта болғысы келеді. Ағылшының бәленбай уровень дейді, сонысына жетті жоқ, оны да кішкентай бірінші класстан бастап бердім. Соны өзі кейін өзі бала таңдап алады. Ол әрине бірнеше мамандықты алып жүре алмайды, содан өзі ішінен таңдайды. Сол үшін қазір бұдан кейінгі 4 жастағы немеремді осы балдық бимен вокал дейді, соған бердім. Ата-анасы енді риза шығар бүгінде сізге? Ата-анасы риза, сіздің балаңыз деп қояды. Ана екіншісін қарамайым деп едім, екіншісін қосам, ама сіз бәрін білесіз ғой, енді мынаны да апарыңыз деп. Сізге сеніп тапсырды. Сеніп тапсырды. Сонымен оны да бердім. Сол үшін бәрі ата-анаға айтатыным, бұл өте жақсы өнер. Спорт дамыту керек. Дамыту керек. Біз неге басқа халықтардан қалуымыз керек? Дұрыс айтасыз. Біз одан да асып түсуіміз керек деп ойлаймын. Бәрекелді. Үмітіңіз ақтала берсін, әжесі. Иә, биіктерді бағындыра беріңіздер. Ал айналайын, Нұрия, Аңсар,
сендер бүгінгі күнге дейін мінекей екі дүркін чемпион атанған, қаншама медаль, құрмет, қошемет, кубықтың егерісіңдер, осы жастарыңа қарамастан қаншама бейікті бағындырып жүлделі болып отырсыңдар. Ал енді әлі де өмірлерің алда, ертең-ақ деп айтамыз, қазақ халқының осы мәнерлеп сырғанау деген өнер онша кеңінен тарады деп айтсақ, ол өтірік болады. Сол өнерді дамытатын сендерсіңдер, қазақ халқының, қазақ қыздарының ішінен шыққан бүкіл әлемге паш етіп, ертеңгіні осы мәнерлеп сырғанаудан жұлдыз атануға бірден бір лайық біздің Нұрияміз деп айтамыз. Қаңсар, сендерге де талаптарыңа нұр жаусын, барлық арман тілектерің орындала берсін. Көп-көп рахмет. Кезекті өнерге берейік, құрметті көрермен. Ана мен бала сахнасында Нұрия мен Аңсар. Ча-ча-ча бие. Қабыл алыңыздар. Адам баласы ақпараттың ең негізгі бөлігін көзбен көру арқылы қабылдайды. Көздің өзінің құрылымы ерекше таңғаларлық жаратылыс. Фотоаппараттар мен камералар қаншалықты дамыды десек те, көздің көру қабілетінің шаңына да ілеспейді. Біз бүгін көз дәрігері Лаура Ербол қызымен бірге көздің күтімі, көз аурулары және олардың алдын алу жайында әңгіме өрбітеміз. Лаура ханым, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Ал осы тақырыпқа байланысты, жалпы әңгімелейтін болсақ, балалардың күтімі, көз күтімі қанша жастан басталу керек? Көздің күтімі, әрине, туғаннан бастап көзді күту керек. Бүгін мен көз ауруларының ішінде жиі кездесетін аурулардың бірі миопия, алыстан көрмеушілік туралы айтқым кепті. Қазіргі кезде балалардың көбі интернеттің пайда болуына байланысты ұялы телефондарда, смартфондарда, планшетте көп отырады. Бұл көздің бұлшықетінің жұмыс істеуінің әлсіреуіне алып келеді. Одан кейін бұл миопияның дамуына әкеліп соқтырады. Яғни алыстан баланың көзі дұрыстап көре алмайды. Миопия кезінде сурет торлы қабаттың алдында орналасады. Сондықтан да алыстағы орналасқан заттар балаға дұрыстап көрінбейді. Сол үшін ата-аналарға айтатын менің кеңесіңіз, кеңесім, маман ретінде. Балаларға ұялы телефонды көп бермеу, 15 минуттан артық бермеу керек. Ол бірінші, иә? Біріншіден, иә. Жақыннан теледидар қарауға болмайды, иә. Сосын конъюнктивит деген нәрсемен көп балалар, былайша айтқанда, жиі ауырады. Ол деген бір инфекцияның, яғни түсуі. Ол жаңағыдай кір қолымен көз нұқалады ма екен, әлде жұқпалы ғой, яғни. Иә. Неден болуы мүмкін және бұны қалай алдын аламыз, қалай емделген? Конъюнктивит бұл көздің шырышты қабатының қабынуы. Бұл инфекцияның көзге түсуінен пайда болады. Оның түр-түрін әртүрін ажыратамыз. Бактериялық түрі бар, вирусты түрі бар, аллергиялық түрі бар.
кішкентай балардың арасында көбінесе бактериялық түрі кездеседі. Өйткені олар кір қолмен көздерін уқалайды, құммен ойнайды, балабақшада бір-бірмен тығыз байланыста болады. Жұқтырады. Жұқтырады, бір-біріне жұқтырады. Сол сияқты балалар көп, жыпылықтайтын балаларды көп байқаймыз. Көздерін жыпылықтатады. Жасаурайды көздері. Ол неліктен? Бұл да конъюнктивиттің симптомдары. Болып есептеледі көздің қызаруы, көзді жыпылықтату, көздің іріңдеуі, қызаруы, көзден ірің ағу. Бұл бәрі конъюнктивиттің симптомдары. Жақсы, ол мысалға дәрігерге көрінбестен бұрын ата-аналар, егер баласының көзінің жаңағыдай жабысып қалған, іріндеп, сондай бір аурудың басталайын деп тұрғанын сезген кезде, қандай үй жағдайында ем-дом жасаған дұрыс? Әрине, дәрігерге көрсету керек. Әрине. Бірақ енді соны көріп тұрып, ата-ана қандай әрекет алғашқы емді қалай жасаған дұрыс? Үй жағдайында түймедақтың ертіндісімен көзді шаюға болады. Ертеде қара шаймен сүрткізетін еді ғой? Жоқ, оны мен сүрткен дұрыс емес. Дұрыс емес. Иә, өйткені ішінде әртүрлі заттар, қоспалар болады, ол тағы да көзге түсіп. Жақсы, түйме дақтың шөбін қайнатып, соның тұмбасымен жақсылап сүрту керек, е? Сүрту керек. Білуімше, екі көзге екі түрлі мақтамен, екі түрлі мақтамен сұрттан іште қарай шаю керек. Шаю керек. Есіме түсіп тұр жаңағы, әжелеріміз көзіне баланың бірдіңе түсіп кеткен кезде тіліменен алып жатушы еді ғой. Иә. Ол енді қаншалықты дұрыс жалпы? Дұрыс емес, өйткені үлкендердің ауыз қуысында басқа да өздерінің микробтары бар, сол дұрыс емес. Одан да жай сумен де сүрткен дұрыс. Жалпы неден көз қызаруы мүмкін? Көз қызарады. Көбінесе кішкентай балаларға келетін болсақ, ұялы телефонды көп қарайды, телевизорде көп отырады, кешке сабақты оқиды, содан да көзі шаршайды, қызарады. Ал баланың көзін жалпы қай уақыттар тексерткен дұрыс? Жылына неше рет тексерту керек, жалпы профилактикалық жұмыстарды қалай жасаған дұрыс? Баланың көзін туғанынан бастап тексереді. Бірінші кезде бір айлығында бастап дәрігерге бару керек. Одан кейін 6 айлығында және 6 ай сайын келіп отыру керек. Жақсы, олай болса бізде мына студиядағы балалардың бір-екеуін тексеріп көрсек қалай қарайсыз? Жақсы. Ал келе қойыңдар, балалар. Бір көзді қолмен жап, сол көзіңді жабамыз. Енді мынау әріптерді. Қандай әріп мынау? Дұрыс, мынау. Дұрыс. Дұрыс. Ш. К. Қандай әріп? Нәжеде жарық түсіп. Жарық түсіп. Мынау қандай әріп? Мынау. Жарық түсіп тұрма саған, әлде көр алмай тұрсың ба? Көр алмай тұр. Көрінбей тұрма, телефонда отыратын шығар. Келесі көзді жап. Келесі көзді жабамыз. Келесі, аға. Айта ғой. Мынау қандай? Б, К, Ш, М, К, Р, Б, Н, Ой, Ө, И, Дұрыс. Н, Дұрыс. В, Б, Дұрыс. Жақсы, өте жақсы. Бір көзімен көрмей қалды, мүмкін. Келе қой, кейін келе қой. Атың кім? Жанмерей. Жанмерей, сен қашан соңғы рет көз дәрігеріне барып қаралдың? Есіңде жоқ, е? Көзің көреді ғой? Иә. Ешқандай шағымың жоқ? Жоқ. Жақсы, ал тексеріп көрейік, бір көзді жабамыз. Дұрыс. Қандай әріп? Ш. М. Мынау. М. Аха. Ө. Ш. М. Ө. Көрініп тұр ма? И. И, дұрыс. Б. Аха. О. О, дұрыс. Мынау? И. Дұрыс, мынау? Ш. Дұрыс. Енді келесі көз. Келесі көз, келесі көз. Ш. Аха, мынау қандай? К. Мынау? М. Ө. Мынау. Тағы да қай. На. Мынау?
На. Ага. А. П. А. И. Ш. Өте жақсы. Өте жақсы. Сонымен құттықтаймыз. Көзің жақсы. Осылай әрқашан жақсы көре бер көзіңді. Кір қолмен ұстамаймыз, күтеміз. Сонда сенің көзің әрқашанда жақсы көретін болады. Ал енді көзілдіріктер көріп тұрмыз, ә, түр-түрі болады бұның да. Сондықтан кішкентай балаларды да байқаймыз. Кәдімгідей қалың лупа сияқты бір үлкен көзілдіріктер киіп жүреді. Сонда ол, яғни, көру қабілеті төмен балалар ғой. Әрине, иә. Оларға ерекше күтім керек шығар. Иә, оларға сабақ оқығанда 30-40 минуттан аспау керек. Сабақ оқығанда жарық сол жақтан түсу керек. Және де көбінесе оны сабақты түнде емес, күндіз оқу керек. Содан кейін витаминге, кальцийге бай тағамдарды қолданған дұрыс. Ал енді көзілдірік таңдағанда не нәрсеге мән беру керек ата-аналар? Ата-аналар, біріншіден балаға көзілдірік ұнау керек. Дизайны, иә. Дизайны, иә. Ол негізгі болып есептеледі. Балаларға ұнамаса, көзілдірік олар тастайды. Және де дұрыс отыру керек. Қауіпсіздік жағы қалай? Пластмастан жасалған дұрыс балаларға. Өйткені балалар сындырады, тастайды көзілдіріктерін. Ал линзаны қай жастан бастап тағады? Линзаға рұқсат етілген балаларға. Линзаларды ондай жас, нақты жас көрсетілген жоқ, бірақ 16 жастан бастап киюге дұрыс деп ойлаймын. Өйткені кішкентай балалар олар линзаларды күтімін дұрыстап жасай алмайды, күте алмайды. Сондықтан, жалпы линза дұрыс па, әлде көзілдірік киген дұрыс па? Екеуінің айырмашылығы неде? Кішкентай балаларға көзілдірік дұрыс. Өйткені олар линзаларды таға алмайды, кір қолдарымен ұстайды, көзіне инфекция түседі. Жақсы, енді бізді тамашалап отырған көрермендерге осы көзді күту жайында, осы бүгінгі бағдарламамыздағы ойымызды түйіндесек. Қалай алдын алу керек, қалай күту керек, не нәрсеге аса мән беру керек? Біріншіден, ұялы телефондарымызды компьютерде отырғанда 30-40 минуттан артық отырмаймыз. Кітап пен көздің арасы 30-40 сантиметрден кем болмау керек. Денені шынықтыру керек, спортпен айналысу керек. Көп таза ауада жүру керек. Одан кейін осы кальцийге, балық майы, витаминдерге бай тағамдарды қолдану керек. Керек. Рахмет, пайдалы кеңестеріңіз үшін. Біздің көрермендер ескереді деп ойлаймыз. Көп-көп рахмет. Әрі қарай бағдарламамыз жалғастырайық. Интернет бізге күн өткен сайын жақындап дамып келеді. 90 айының соңына дейін еліміздің барлық аудан орталықтарында 4G қызметі жұмыс жасайтын болады. 2016 жылы ел халқының 76%-дан астамы интернет қолданған, ал мобильді байланыс абоненттерінің жалпы саны 26 миллионнан асқан. Адамдарды роботтар алмастыра ма? McKinsey әлемдік институты сарапшыларының зерттеуі бойынша 2030 жылға қарай әлемдегі барлық жұмыс күшінің 14% немесе 400 миллион адамның жұмысын автоматтар атқаруы мүмкін. Болжам бойынша тамақтану саласы ақпарат жинау мен өңдеу және физикалық еңбек күшін қажет ететін жұмыстарда автоматты жүйелер көбірек енгізіле бастайды. Дайын болыңыз. Алматыда оқимын дегендер үшін құлақ қағыс. 2020 жылға дейін Алматы қаласында 7000 студентке арналған 12 жаңа жатақхана салынбақ. Әкімдіктің хабарлауынша, қазірдің өзінде 2000 орындық 4 жатақхананың құрылысы аяқталуға жақын. Келер жылға тағы да 2 уақытша баспананың құрылысы жоспарланған. Бүгін біздің студиямызда әнші ақын, сазгер, көппалалы ана Роза Әлқожа өзінің қыздарымен бірге қонақта. Ал қош келдіңіздер, Роза ханым. Үнемі енді қазір әлеуметтік желінің дамыған уақыты. Қарап бақылап отырамыз, кімнің қай жерде қалай тынсалып жүргендерін қарап отырсақ, үнемі гастрольдесіз.
Роза Альқоша. Қалада да, ауылда да, ауданда да, барлық жерде есеп беру. Өзіңіздің жеке концертіңізді беріп жүресіз. Бала тәрбиесімен кім айналысады? Енді бізге үнемі туысқандар көмектеседі. Келіндер, сіңлілер деген сияқты. Қазір енді Ақботаның өзі де өсіп қалды. Үлкеніңіз ғой? Ақбота қыздың үлкені. Қыздың үлкені. Ұлымыз студент, биыл Жүргенов атындағы өнер колледжіне түсті. Тамаша. Алматыда. Ал Ақбота үйдің үлкені болып қалды енді қазір. Тамақ жасайды, үй жинайды. Мына Ясинаға өзі Құдайдан сұрап алған сіңлісі қарайды. Күшті. Тамаша. Иә. Сондықтан көп алаңдамайтынымыз балалар өсіп қалғаннан кейін. Өздерімен өздері жаңа сабағына барып келеді. Яғни арнайы күтушіңіз жоқ, осы балашаға өздері бір-бірін қарайтын дәрежеге жетті. Тамаша. Ал әкелері қаншалықты бала тәрбиесіне атсалысады? Енді әкесі жұмыста, бірақ соңғы кезде мына қыз өзгертіп жатыр әкесін. Өзгертіп жатыр. Бұрын енді қатты бала жан емес болатын. Бұрын бала жылап атса, баланы тынышталдыр, мен ертең жұмысқа кетуім керек деп солай ашуланатын. Осы қызды өзі шомылдырды, осы қызға өзі қарайды, қақты. Бұл қыз болмаса ауа жетпей қалады әкесіне. Қандай керемет. Ясина, сен үйдің кенжесісің ба, еркесісің ба? Бәрі сен жақсы көреді. Қаншалықты балаға қаталсыздар? Мен балаға мүлдем қатал емес сияқтымын. Мен бұл сұрақты мен Ақботаға қойдым деп шығар, ал Ақбота. Вот айтып берсін. Анаң қатал ма, әкең қатал ма? Шыныңды айтшы. Екеуі де қатты қатал емес, бірақ салыстыра келсек, анам көбінесе қаталырақ. Енді шыныңды айтшы. Анаңның осы үйде отырған ана көргің келе ме, әлде осылай гастрольдік сапарда халыққа қызмет етіп жүрген ана саған көбірек ұнай ма? Анам қазір қалай, солай ұнайды. О, қандай керемет жауап. Тамаша, Ақбота. Жалпы өзің кім болуды армандайсың болашақта? Өзім әлі қандай мамандықта таңдайтынды шешкен жоқпын, бірақ анамның жолымен жүретін шығармын. Үй айналайын сол. Сондай ақ біздің білуімізше анаңның бойындағы қасиет сенде де бар. Яғни ақындық анаңнан берілген, дарыған. Солай ма? Жалпы ең алғаш өлеңді қай жасында шығардың? Ол кімге арналды? Ең алғаш өлеңімді бірінші сыныпта шығардым. Кім болатынымды ойланып жүргенмін, әнші болсам бекен, биші болсам бекен деп. Содан екі шумақ өлең шығарғанмыз. Ал қан, сол өлеңді еске алып көрекші. Әлде басқа өзіңнің шығарған өлеңді оқысаң болады, қанеке? Қандай өлең оқып бересің? Абай ақынға шығарған өлеңді оқып берейін, Абай десем деген. Абай десем, қазақ даңқын асқақтатқан әлемге, еске түсер биік тұлға үлгі болған бар елге. Абай десем, зерекелер ойыма, даналықты жиған тұла бойына. Абай десем, тоғжан ару елестеп, ғашық жандар оралады ойыма. Абай десем, Құнанбайды көремін, сыншыл әке, нағыз әке дередім. Абай десем, шәкірткелер дәндері көз алдымда, жас абайлар көкірім. Абай деген мұна біздер бүгінгі, ақын сөзін жаттап өскен білімді. Абай деген жаңа ғасыр ұрпағы, мен абайша бағалаймын тілімді. Туф, бәрі келді. Өзің шығардың ба? Анаң көмектескен жоқ ба? Жоқ, мен өзім шығардым. Ой, айналайын, талабыма нұр жаусын. Қандай керемет. Тағы да бос уақытында немен әуестенесің? Бос уақытымда мен ән айтамын, сурет саламын. Егер шабыт келіп жатса, өлең де шығарамын. Сонда өлең соңғы кезекте ма? Әлде ақындық өнер бірінші кезекте ма сен үшін? Қайсы көбірек жаныңа жақын? Мен үшін жаныма өлең шығару да жақын, ән айту да жақын. Шабыт келгенде өлең жазамын, шабыт келмесе жаза алмаймын өлең. Ой, не деген, ал қашанда шабытың сені келіп, осы барлық осы қазақтың тамаша өнерін анаң құсап бірге алып жүруіңе біз де тілектеспіз. Олай болса, құрметті қонақтар, біздің сіздерге әзірлеген бір-екілі сынағымыз бар.
ана мен бала бағдарламасында. Оған дейін қызық болсын деген ниетпен құр қол келмейік дедік. Мен сыйға тартқан орамал. Мынау сіздің қызыңызға бізден кестелі орамал және алтын сақинасы бар ішінде. Не деген сыйлық мынау? Біздің қыздарымыздан аялаға сыйлық. Рахмет, отам. Жаңа бағдарлама, ана мен бала. Я, құрметті көрермен, Розаның осындай тамаша орамалдарын білмейтін қазақ жоқ шығар. Тіпті мен естідім, кез келген қазақтың тойында, егер Роза Әлқожаның орамалы сыйланбаса, ол тойдың енді онша бір сәні келіспеген деген сияқты. Сондықтан бұл ниет, бұл деген үлкен ризашылығымды білдіремін, рахмет. Олай болса, сынаққа кезек берсек, ол үшін мен Ақбота айналайын өзіңді ортаға шақырам, келе ғой. Біз жалпы ниетіміз, көздеген мақсатымыз ана мен баланың арасындағы қарым-қатынасты қаншалықты деңгейде екенін білуіміз үшін осындай ойын түріндегі сынақтарды ойлап табамыз. Мына жерде міне неше түрлі әдемі сахналық көйлектер. Енді осының ішінде Ақбота өзіңнің анаңның көйлегін табуың керек. Мысалы, міне мына бір әдемі көйлек. Кең пішілген, қазақы нақышта, сенің анаңның киетін киімдерінің стилінде яғни. Сенің анаңдікі ма? Анамның гардеробынан бұндай көйлек көрмедім. Сол себепті бұл емес деп ойлаймын. Бұл емес деп ойлайсың. Жақсы. Келесі. Мысалы мына көйлек. Жоқ. Жоқ. Бұл да анаңдікі емес, иә? Жақсы. Енді қайсы? Мына бір көйлекті көрейікші. Мысалға мына көйлек. Қалай ойлайсың? Анаңдікі ма? Көрген секілдімін. Осы деп ойлаймын. Бірақ сенің емесің, иә? Әлде анаңдікі деп қабылдаймыз ба? Анамдікі секілді. Иә, анамдікі. Жоқ, бізде секілді деген болмайды. Не ол сенің анаңдікі, не анаңдікі емес. Сонымен Ақбота? Анамдікі. Анасынікі екен. Жақсы. Ал мына бір көйлек. Анаң сенің осындай мақпалдан тігілген киімдерді жақсы көретін білеміз. Бұл да бір кең пішілген әдемі көйлек. Анаңдікі ма осы көйлек? Жоқ. Жоқ. Жақсы. Ал енді соңғы мына бір көйлекке пікіріңді айтсаң, анаңдікі ма, анаңдікі емес пе? Анамдікі емес. Емес. Сонымен құрметті қонақтар, мінекей, біз бүгін 5 көйлекті Ақботаға көрсеттік. Соның ішінде біреу ғана Розанікі болатын, мына қара көйлек және қызы Ақбота оны дұрыс тапты. Қошемет! Бәрекелді. Жарайсың Ақбота. Келесі сынақ, яғни өзіңізбен өтетін сынақ өте қиын емес деп ойлаймын. Мен сіздің көзіңізді жабамын. Сіз өз балаларыңыздың киімін иісі арқылы, ұстау арқылы бірнеше киімнің арасынан тауып, я, мынау менің баламның киімі деп анықтауыңыз керек. Келістік қой? Дайынсыз қой? Бастаймыз олай болса. Ал киімдер ортаға әкелінсін. Көріп тұрмыз ба? Ештеңе көрінбейді. Жақсы. Сонымен балаларыңыздың есімін білесіз ба жалпы? Көп иіскейсіз ба? Құшақтайсыз ба? Жақсы көресіз ба балаларыңызды? Роза? Енді шама келгенше құшақтауға тырысамын. Мінекей, мынау зат сіздің қызыңыздікі ма, балаларыңыздікі ма жалпы? Иіскеп көрсеңіз болады, ұстап, қараңыз, қайсысы сіздің балаңыздың. Мысалға мына... Осы шығар деп па? Кімнің киімі бұл? Бұл? Кімнің құрткасы? Қай қызыңыздікі, қай балаңыздікі? Ұлма Ясинанікі. Қаны? Оны қайдан білдіңіз Ясинанікі екен? Мына жерде қанат сияқты ол керек. Қанат сияқты көбелек іспеттес. Көбелек іспеттес, иә. Және де мына... Қасында мынандай ақ не болу керек? Шошағы, иә? Ой, жақсы. Тамаша қабылдаймыз. Келесі? Тон. Тон, дұрыс айтасыз. Тон бар ма еді балаларыңызда? Жоқ. Яғни сіз бұны қабылдамайсыз, иә? Жоқ. Жақсы, бұл қабылданбайды. Келесі, мына бас киімді қабылдайсыз ба? Екі түрлі міне бас киім сізге ұсынып тұрмыз, көрсетіп тұрмыз. Бізде мынандай... Ескеңіз, қараңыз. Мындай жоқ бізде. Бұны да қабылдамайсыз. Мынау бас киімше? Мынау Есенанкына келеткен розовый
кептелген. Бұндай негізі тағы да бірнеше бас кейін бар. Бірақ мынау кішкене өте кішкентай сияқты. Ясинаның бас киімінің не ерекшелігі бар еді? Түсі розовый болды және де онда қандай еді? Моншақталған бет, не деп бір жазу бар ма еді? Қатты моншақ емес, иә. Осы келеді. Жазу бар ма еді Ясинаның бас киімінің алдында? Жазу есімде жоқ, бірақ ұқсайды екен, бірақ кішкентай. Қабылдайсыз ба, қабылдамайсыз ба бұны? Осы бас киімдер басқа жоқ, иә? Осы, иә? Осы, иә. Қабылдайық, иә? Қабылдайық. Жақсы, қабылдадық. Енді мына әдемі небір тоқымалы дүниелер алдыңызда. Сіздің балаңыздық ма? Жоқ, бұндай бізде жоқ. Мына бір, иә. Жоқ, бұндай да жоқ. Қолғап кимей ме балаларыңыз? Жоқ, кимейді, әперсек те кимейді. Астананың қысында қалай сонда қолғапсыз? Мынау енді біздік емес. Мынау Ясинаның мойындағы орамал шығар. Өйткені бүгін... Қандай түсі, қандай еді оның? Ақ, әдейінде мойны қышытпасын деп. Осындай... Жеңіл... Яғни қабылдаймыз, иә? Жақсы. Болды, олай болса, құрметті көрермендер, бір көзімізді ашып, нені таңдадық, нені таңдамадық, бір көз жүгіртейік. Ал, кәнеке. На шапканы жазуын ұмытқаппын ғой. Махаббат деп тұр ғой мына жерде. Лепілдеге махаббат деп жазылып тұр. Жақсы. Сонымен бәрекелді. Біз өте жақсы деп баға береміз. Ана деген қандай, міне шіркін қараңыздаршы, көзін жұмса да баласының киімін иісімен де былай ұстап та бірден сезіп таңдап жатыр. Ол да болса, сіздің балаларыңызды шексіз сүйетініңіздің бір қатты көңіл бөлетініңіздің бір белгісі. Ал енді Роза Әлқожа ана мен бала бағдарламасына арнайы келген кезде біз қалайша ән сұрамаймыз. Олай болса, кезекті өнерге берейік, құрметті көрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Біз енді ана мен бала бағдарламасына ана әке деген әнімізді алып келдік. Жанашарым ана, бара салам ана, дарашығым ана, шуағымсаң, бағбанымсаң әке, зор бағымсаң әке. Қорғанымсың әке, шынарымсың ана. Аяулым өзің мен мақтанамын ана. Мен сені Меккеге апарамын ана. Бақталабын жұлағымсың әке. Бір жылы сөзіңе шаттанамын әке. Мен сені Меккеге апарамын әке. Бекке самғайды баптағаның шынарымсың әке. Әре келді. Өмір берген маған, көңіл бөлген маған, сенім берген маған, ай күнімсің. Сүйенішім дара, әке менен ана, байлығымсың ана. Аяулым өзіңмен мақтанамын ана.
жатамын, ана. Баланың қолдаған бақталабын, жылағымсаң, әке. Бір жылы сөзіңе шаттанамын, әке. Мен сені Меккеге апарамын, әке. Баланың қолдаған бақталабын, шуағымсың, әке. Шынарымсың, әке. Оф, тамаша. Рахмет, қандай керемет. Бүгінгі тақырыбымызға, жалпы біздің бағдарламамызға сай, тәрбиелік мәні зор. Өзіңнің әнің ғой, авторы. Бәрекелді. Мен сені Меккеге апарамын деп тұрды. Бұдан басқан тілек бар ма? Әрбір асырап, тәрбиелеп, бағып, қағып отырған ол қыздарымыз осындай тілек арнаса ата-анасына. Ол деген енді үлкен бақыт. Рахмет. Осы балапандарыңыздың бақытын көріңіз. Иә, алтын алқалы ана болыңыз деп шын жүрегімізден тілейміз. Алтын уақытыңызды бөліп, әніңізбен шашу шашқаныңыз үшін, әдемі сұхбат бергендеріңіз үшін рахметімізді айтамыз. Бақытты болыңыздар. Осы тұстан біз бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Ана мен бала бұл отбасы құндылықтарының жаршысы. Ана мен бала бұл күнделікті тіршілікке қажетті кеңестер мекені. Ана мен бала бұл мағыналы сұхбат, пайдалы ақпар, қызықты тәжірибелер алаңы. Хабарласыңыз, көріңіз, бөлісіңіз. Аналар аман, балалар бақытты болсын.